Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің лекциямыз Австралия және Океания халықтары. Біз алдында ғана сіздерді мына континенттерге байланысты жіктеу классификациясын айтылған. Соның ең бір алғашқы тобы әрине ол Австралия және Океания халықтары. Лекцияның жоспарына келетін болсақ, ол үш тараудан тұрады. Бірінші Австралия және Океания тарихи мәдени аудандастырылуы. Қай территорияны қамтитынын мен сіздерге қысқаша түсіндіріп кетемін. Екінші Австралия және Тасмания халықтары, үшінші Меланезия, Полинезия және Микронезия халықтары. Лекцияның негізгі мақсаты жалпы сол өңірдің халықтарының жалпы сипаттамасымен таныстыру. Нәсілдік, шаруашылық, тағы басқа деген сияқты. Міне сіздерге жаңа географиялық классификациясын біз алдында біз түсіндіргенбіз. Негізгі территория қамтитын территория міне мына жер. Австралия, Тасмания, Новая Зеландия, тағы басқа кетіп отыр. Жалпы біз бірінші Австралия деген кезде бізге ойымызға түсетін ол әрине ол кенгуру. Шынымен де бұл құрлықтың бір керемет жері, ерекшелігі бұнда табиғатпен байланысты. Жалпы жануарлардың көбісі мына қалталы дейміз ғой, сумчатый животные. Жыртқыштардың да сумчатый, мысалы утконосты, ол да мысалы жұмыртқа салады, ехидна жұмыртқа салады, бірақ сүтқоректі. Сонда бір ерекшеліктер бар. Шынымен де бір кезінде бір ерекше қалып қойған бір арал есебінде шынымен де қалған. Әрине екінші бізге есімізге сіретіні ол Сиднейдегі мынау опера театры. Үнемі осыны біз есімізге Австралия дегенде соның бәрі келеді. Австралия жалпы штаттарға бөлінеді. Мысалы, 6 штатқа бөлінеді. Мына Западна Австралия, Южна Австралия, Северная территория, Квинсленд, Новый Уэльс, астанасы Камбера. Но бірақ үлкен қалалардың бірі ол әрине ол Сидней саланады. Үлкен аралдың біреуі мен біз яғни қарап отқан Тасмания. Солтүстік территориясы есебінде. Бұнда енді егер де бізде экватордан сіздер білесіздер, мынау қайттан картаға қайтып келейік. Мына жақта қыс болып жатса, бұл жақта жаз. Қазір бізде міне күз кетіп бара жатыр, бұларда көктем келе жатыр. Бізде жаз болған кезде бұларда қыс болады. Австралия одағы енді достық корольдігіне кіретін мемлекет екенін сіздер білесіздер. 1931 жылы қабылданған Вестминстерлік статусқа сәйкес Австралияның басшысы ретінде Ұлыбритания монархы есептеледі. Алайда іс жүзінде Австралия тәуелсіз мемлекет ретінде қабылданады, онда тіркелген Біріккен Ұлымында. Мемлекеттік құрылма ресми тілі ағылшын тілі, біз Австралия тілі де бөлінеді, ерекшеліктері бар жергілікті, бірақ дегенмен енді мына ағылшын тіліне бұлар жақындау Америка тіліне қарағанда. Елордасы астанасы Канберра, ірі қалалары мен жаңа біз айтып отырған Сидней, Мельбурн, Бристен, Перт, Голдкьюст, Ньюкасл, Канберра, Виллоконг. Үкіметтер конституциялық монархия, королева Елизаветаға мына соған бағынады. Бірақ өзінің генерал-губернаторлары бар, солар қойылып, сайланып, сонымен басқарып отырады. Енді бір ерекшелігі мына слайдқа мен қайтадан қайтып келейін. Негізі адамдардың шоғырланған жері мынау теңіз жағалауы. Және мына жақ теңіз жағалауы. Ал территориясының көбісі шөл-шөлейт жерлер. Қашық енді шынымен де территориялар болып есептеледі. Халқының 97%-дан астамы қала тұрғындары болып есептеледі. Мен ойлап көрдім, сол 3%-ге жетпейтін халық ауылдарда тұрады. Олардың құрлыққа енді жалпы жері географиялық қолайсыз жер деп айтуға болады. Шөл-шөлейт жерлер. Австралия және Тасмания халықтарының басым көпшілігі мынау көшпенді келген халықтар. Ал жергілікті халық аборигендер сол кезінде енді бейімделмей көп жағдайда қырылған. Міне оны сіздермен көрсетіп отырмын, сол ескі суреттерін. Мына баланың қолында егер қарасаңыздар, бумеранг тұр. Сол соңғы кезге дейін бұлар Европа халықтары келіп, сол жерде мекендегенге дейін жаулап алды деп айтуға да келеді енді. Бұлар көбінесе аң аулау мен терімшілікпен айналысқан. Сондықтан әлімге дейін сол жергілікті аборигендер сондай кәсіппен айналысады деп айтуға болады.
халықтарына келетін болсақ, Австралия және Тасмания халықтары. Австралиялық нәсіл негізгі, жаңа біз айтып отқан, ол қара нәсілге де жатпайды, ақ нәсілге де жатпайды, сары нәсілге де жатпайды, сол австралиялық нәсілдер деп айтуға болады. Сондықтан нәсілдің негізгі белгілері бұл түсі қара қоңыр болып келеді, шаушақтары, шаштары бұйра, беттері мен денелерінде түк көп өспейді, көсе деп айтуға болады. Мұрындары ерекшелігі бұл жалпақ келеді, негроидтық нәсілге мұрындарына жақ сүйектері құсырыңқы. Бойлары ортадан жоғары болып келеді. Бұл айтылған антропологиялық белгілер австралиялықтардың басым көпшілігін байқауға болады деп есептейміз. Бұл шынымен де ерекшеліктері осы. Ал енді австралиялық халықтардың негізгі шаруашылығы сол кездегі бұл терімшілік деп айтуға болады. Олар аң аулап, құмырсқа, жаңа біз айтып отқан тек өсімдіктердің дәнін жинап қана көп жағдайда шынымен де бұлар үш шаруашылықтың басын біріктіріп отқан: терімшілік, аң аулау және балық аулау. Аңшылық аборигеннің өміріндегі басты кәсіп болып есептелген. Негізгі құралдары міне белгілі, оны сіздер білесіз: найза, найзаны лақтыруға қолданатын темірден істелген атқы тақта, бумеранг. Осы құралдардың жәрдемімен австралиялықтар жердегі жүретін аңдар ғана емес, ұшқан құстарды да ұстау білген. Оның ерекшелігі, сіздер білесіздер, ол мысалы кенгуру секіріп жүгіретін мал болса, секіріп жүретін, ояқта енді ұшпайтын ірі түйе құстар болған эму мысалы. Оған сен жаяу жетіп үлгермейсің, сондықтан жаңа сол аяғын буып байлап лақтыратын жіп тағы басқа деген сияқты мынау бумеранг міне сондай құралдарды бұлар негізінен пайдаланған. Бір ерекшесі, егер де Европа, Америка, Африка елдерінде садақ пен жебе кеңінен тараған болса, Австралия құрлығында садақ пен жебе кең тарамаған. Керісінше бұның орнына сол жаңа бумерангты пайдаланған бұлар. Бір ерекшелігі. Олардың негізгі үйлері күркелер мен лашындар болып есептеледі. Көп жағдайда бұлар сол 19-шы ғасырға дейін күн ыссы, құрғақ ауа, мынау үңгірлерді пайдаланып келген деп айтуға болады. Австралиялықтар көлік дегенді білмеген, олар енді ояқта жылқы жоқ. Сондықтан бұлар көбінесе жаяу жүріп, көшіп қонып жүрген, ал мына теңіз, мұхит және өзен алқаптарында қайығы мен салдылар болған еді. Бұл енді транспорт есебінде соны пайдаланған. Австралиялықтардың арасында фратриялар, бөлімшіліктер орын алған, бұл енді үлкен жағы ұру бірлестіктер деп айтуға болады. Кейбір тайпаларда кімнің қандай фратрияға жататын анық аналық жағынан есептелсе, кейбірлері ата жолымен жүргізілген. Яғни біз айтып отырмыз, көп жағдайда кейбір кезде сіздер оқулықтарды естисіздер, оқисыздар, матриархалдық жүйе сол Австралия құрлығында жақсы сақталған деген сияқты. Әр фриатриясы мысалы Муквара, Келпар, Дилби, Купатон және тағы басқа сияқты жеке-жеке аттары болған. Бір-бірінің арасында жаңа қызалысу, қызалыспау деген сияқты жүйелер негізінен сақталған. Оны мен ойлаймын, семинар сіздер өздерің талқылайсыздар. Аборигендердің негізгі діні ол тотемизм, тотемный животный дейміз, мынау жануарларға байланысты. Соған сеніп аңға шығар кезде, соған мысалы аң аулау керек кезде сол кенгурудың өзін олар тотемдық, я крокодилді тотемдық жануар есебінде есептеген, соған енді жаңа өзінің аңға шығар кезде сыйынып, құдай есебінде жалбырынып, содан сұрап, көмек сұрап, табиғаттан көмек сұрайтын, әр түрлі мынау табиғаттағы заттардың көбісінен бұлар сол тірі есебінде қабылдап жүрген. Табиғатпен байланысы өте мықты болған. Келесі енді мен тоқтайтын жерім бұл, жаңа біз айтып отқан міне Австралия мен Тасмания кететін болсақ, мынау меланезия. Меланезия жерден сарымен келтірген, бірақ негізі көп жағдайда мынаны Жаңа Зеландия, Новая Зеландияны мынау Меланезия аралдарына қосады. Ол Папуа Нова Гвинея, Науру аралы, Соломон аралдары, Вануату, Фиджи, Новая Каледония аралдары кіреді және Жаңа Зеландия. Бұны мен арнайы айтып отырмын, неге десең сіздер құлақта сол Науру, Фиджи деген Папуа Нова Гвинея аралдарын сіздер оны естіп те біліп те жүрсіздер. Келесі ірі топқа жататын ол Микронезия. Ол Гуам аралдары, Маршал аралдары, Карибати, Тувалу, Тонга, Тамнан бәрі аралдар соның ішіне кіреді. Және Полинезия. Полинезияға кілең аралдар келеді: Самоа,
исландская, Нью, Френс Полинезия, тағы басқа аралдар осы жерге кіреді. Бұл аралдардағы тұратындардың ерекшелігі адамдары мынау Азия мен азиялық халықтарға жақын деп айтуға болады. Және бұны сіздер көріп те жүрсіздер, көп жағдайда мынау қазір реклама есебінде кетіп атады. Айқайлап жаңа амандасқанда сол тілін шығарып амандасу дәстүрі бұларда кездескен. Сені бір қорқытатындай қылып айқайлап, мына көзін аралтып, тілін көрсетіп сөйтіп атады. Бұл амандасудың бір түрі. Бірақ бетіне жаңағыдай үлкен татуировкалар салып осындай. Бұлар енді жаңа біз айтып отқан Австралиялық халықтардың аборигендеріне қарағанда сәл қыр мұрынды, көзі ашықтау, ақшылдау терісі болып сөйтіп келеді. Шашы бұйра, қоспасы бұлар тағы да айтамыз, мынау американдық индейстер мен азиаттықтардың қоспасы есебінде қабылданады. Енді мен тек қысқаша айтып отырмын. Меланезия, гректің мелас, қара, неос, арал дегенді келтіреді. Қара арал деген сөзінен шыққан. Қарал деген, қара деген сөз бұл жерде де бір түсі, цвет емес. Қара деген үлкен көп деген аралдарға деген бөлінген сөз. Еуропалықтар бұл жерде де көп жағдайда енді жаулап алған. Меланезияда папуас пен меланезияқта тіршілік етеді. Папуас деп отырған біз жаңағы Михлук Маклай осы жерде Николай Николаевич зерттеулерін жүргізген. Сол папуастардың Папуа Нова Гвинея, олардың өздерінің нәсілдік белгілері бойынша австронегроидтарға жатады деп келтіреді жамыз айтып. Полинезия грекше поли көп, яғни көп аралдардан құрылған елді мекен деп айтуға болады. Олардың ең ірілері Жаңа Зеландия, Самоа, Гавайи, Тонга және тағы басқалар жатады. Отаршылдар келгенге дейін бұл жерлерде 1,5 миллионға дейін адам тұрған, қазір 450 мың адам тұрады. Микронезия грекше микро кішкентай кешігірім көп деген аралдар жатады. Океанияның солтүстігінде орналасқан бұл аралдардың тұрғындары полинезиялықтар, меланезиялықтардың қосылып шыққан будандар деп айтуға болады. Бұлар микронезия, полинезия, меланезия халықтарының негізгі шаруашылығы бұл терімшілік егін егумен қатар балық аулау кәсібі. Арал болғаннан кейін ең бірінші кәсібі бұлардың енді арал, сол теңіздің жануарларын аулап, сонымен қоректеніп өмір сүрген халықтар. Бұл жерде жаңағы Австралиядағыдай үлкен жануарлар жоқ. Жануарлардың көбісі сол аралға адаммен бірге жануарлар, ол ит, шошқа, тағы басқа деген сияқты. Ал үлкен бір өндіріске жаңағыдай мал шаруашылығына пайдаланатын ондай үлкен жануарлар жоқ. Бұлар көбінесе тағы да айтып отырмын, сол аралдағы терімшілік бұл енді жылы жердің шөбіне байланысты. Тропикалық жануар шөптер өседі, талдар өседі, солардың жемісі және біз айтып отқан шаруашылығы балық аулау шаруашылығы болып есептеледі. Осымен мен қысқаша сипаттамасын беріп отырмын. Сіздер семинарда осыны тағы да бір анықтап кеңінен қарастырады ғой деген ойдамын. Рахмет назарларыңызға.